банк бөлімшесіне шабуыл жасаған күдіктілер ұсталды. Қалалық полиция департаменті криминалдық полициясының хабарлауынша, осы қылмысты жасат деген күдікпен 1985-86 және 92-ші жылы туылған 3 ер адам қамауға алынды. Екеуінің қолдарына Алматыда кісен салынса, үшіншісі Орал қаласында құрыққа алынды. Еске салайық, 15-ші қазан күні мегаполисте қаруланған 2 адам банк бөлімшесіне басып кіріп, 2 миллион теңгені қолды қылған. Қызметкерлердің ешқайсы зардап шеккен жоқ. Айғақ заттар, ұрланған қаражат тәркіленіп, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 192-ші бабының 3-ші бөлімі бойынша Алмалы аудандық полиция басқармасының тергеу жүргізген қылмыстық іс материалдарына тіркелген. Қаскөйлер қолданған аңшы мылтығы солардың біріне тиесілі екендігі анықталды.